Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Ресей президенті Владимир Путинмен телефон арқылы сөйлесті. Қазақстан президенті еліміздегі конституциялық тәртіп пен заңдылықты қайта қалпына келтіруге көмектесу мақсатында біріккен бітімгерлік күш жіберу туралы шешімге қолдау көрсеткен үшін Ресей басшысына ризашылығын білдірді. Қасым-Жомарт Тоқаев Владимир Путинге еліміздегі ахуалдың тұрақталып келе жатқанын жеткізді. Дегенмен лаңкестік шабуылдардың ошағы әлде сақталып отыр, сондықтан терроризмге қарсы күрес жалғаса беретінін айтты. Мемлекет басшысы жақын күндері ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымы саммитін онлайн форматта өткізуді ұсынды. Кездесу мерзімі әлде келісіледі.